Қайырлы күн, құрметті достар. Бүгін сіздермен өте ерекше манты әзірлейміз. Үйдегілердің сүйікті асы болатынына сенімдімін. Менімен бірге болыңыздар. Енді қамыр жасауға кірісеміз. Суымызға тұзымызды салып, жақсылап тұзы ерігенше араластырамыз. Ұнымызды шарамызға саламыз. Жаңағы суымызға бір жұмыртқамызды қосып, осындай қамыр илейміз. Қамырымыздың бетін жауып, 1 сағат қойамыз. Қамырымыздың жұмсақ болғаны дұрыс. Енді біз фаршты дайындаймыз. Ол үшін жуамызды дәл видеода көрсетілгендей осылай турап аламыз. Фаршымызды саламыз. Оның үстіне сұйық майымызды, тұзымызды және де қара бұрышымызды қосамыз. Қалауыңызша құйрық май қоссаңыз да болады. Келесі кезекте қамырға кірісеміз. Қамырымызды осылай 4 бөлікке бөліп алып, салафанға салып қоямыз. Ал енді қамырымызды бір-бірден алып, жұқалап жаямыз. Неғұрлым жұқа болса, соғұрлым біздің мантыларымыз өте дәмді болады. Дәл видеода көрсетілгендей осындай кішірек бөлшектерге бөліп аламыз. Осы бөлшектерімізді ұзынша жайып аламыз да, оның ішіне фаршымызды салып, жақсылап роза мантының формасын келтіреміз. Дәл видеода көрсетілгендей. Егер де қамырларыңыз ұзын болып кетсе, оны 2 ортасынан бөліп алсаңыздар болады. Сіздерде сонда розаның формасы өте әдемі болып шығады. Мінекей, біздің роза мантыларымыз дайын болды. Осы мантыларымызды мантоваркаға тізіп шығамыз. Ал енді біз подлив жасауға кірісеміз. Ол үшін бізге бұрыш, жуа және де пияз қажет болады. Өте ұсақтап, майдалап, жұқалап тураймыз. Перецімізді, пиязымызды және де помидорымызды. Ал енді табамызға сұйық майымызды қойып, жақсылап қыздырып, оған ең алдымен жуамызды салып, жақсылап қуырамыз. Ол қуырылып жатқан кезде оның үстінен біз бұрыштарымызды саламыз. Оны да жақсылап араластырып, барлығын қуырып жатып, помидорымызды қосамыз. Және де қалауыңызша укроп қоссаңыздар болады. Енді оның үстіне жарты шыны су құямыз да, барлығын жақсылап араластырып, тұзымызды қосамыз. Мінекей, біздің розочка манталарымыз дайын болды. Розочка мантамызды 30 минутқа қоямыз. 30 минутта дайын болады. Оның үстіне подливын құйып, әсемдеп, өз қалауыңызша жасап берсеңіз болады. Баршаңызға ас болсын. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.